Өткен жылы біздің зауыттың басшылығы өндірістегі процестерді жетілдіруге, жабдықтың жұмысын оңтайландыруға шешім қабылдады. Біз фармацевтикалық препараттарды шығарумен айналысамыз және дәрілік заттар нарығында 20 жылдан астам уақыт жұмыс істейміз. Өнімді өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Өндірісті дамыту жөніндегі жалпы жиналыста Талдау зертханасының жетекші инженері Талдау және зертханалық жабдықтарды жаңартуды ұсынды. Аналитикалық жабдықты қолдана отырып, ылғалдылық деңгейін, балқу уақытын, мөлдірлігін, еруін, қатылық параметрлерін, қалыңдығын, тұтқырлығын қадағалаңыз. Шикізаттың, дадын өнімдердің сапасын анықтау бойынша көптеген аналитикалық операцияларды біз тексеру көрсеткіштерін жүре қамтамасыз етпейтін техникалық ескірген зертханалық жабдықтарда жүргіздік. Мен зауытта 5 жыл жетекші өндіріс технологы болып жұмыс істеймін. Басшылық маған тапсырма берді ерітінділерді араластыруға арналған центрифуганы табу және сатып алу. Мен аналитикалық зертхананың жетекші инженерінен қажетті параметрлерді алдын ала анықтап, іздеуді бастадым. Ол арналу жылдамдығын автоматты түрде реттейтін заманауи центрифуганы таңдауды ұсынды. Инженер маған алдымен жабдық өндірушілеріне хабарласуға кеңес берді. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды жүзеге асырады. Мен оның ұсыныстарын орындадым. Мен интернетте Италияда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны таңдадым. Оларға сайтқа кіріп, құрылғының қажетті параметрлері мен мүмкіндіктерін көрсететін хат жаздым. Мен нақты центрифуганы көрсетпедім, олар маған не ұсына алатындығын көргім келді. Бір аптадан кейін мен жауап алдым. Олар центрифуга шығармады, бірақ оны келесі жылдың соңына дейін тапсырыс берушінің өтініші бойынша әзірлеп шығара алады. Біз үшін бұл өте ұзақ. Сондықтан мен басқа өндірушілерден жабдық іздеуді шештім. Мен интернеттен центрифугалар мен басқа зертханалық жабдықтар шығаратын Ресейден компания таптым. Мен оларға қоңырау шалып, ерітінділерді араластыруға арналған центрифуга бар жоғын анықтадым. Олар мұнда көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол өз кәсіпорнының инженерінен автоматты жабдықтың мүмкіндіктері туралы сұраған кезде кешке қоңырау шалатынын айтты. Алайда кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Бірқатар сәтсіздіктерден кейін мен анализаттарды өз бетімше іздеуден бас тарттым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар өндірушілер форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған зертханалық жабдықтарды таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен танысқаным есімде. Мен таптым, оны визитка және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады, нақты ма жеткізумен айналысады, жабдықтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым, ондағы ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сайттың заманауи болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген байланыстар жасалды. Мен сайттың 2003 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен қарапағым автоматты басқарылатын заманауи центрифуганы іздетінімді айттым. Ол клиенттер арасында танымал және өндірісте тексерілген құрылғының нұсқасын ұсынды. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты, жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты электронды поштаға жіберді. Сонда бақ, ол дайын жеткізу процедурасын жүзеге асыруды ұсынды. Маған жабдықтың ұсынылған нұсқасы ұнады. Мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз ерітінділерді араластыру үшін центрифуганы жеткізу туралы келісім жасадық. Келісім жасалғаннан 20 күн өткен соң менеджер маған қоңырау шалып, жабдық дайын екенін және бір аптадан кейін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты. Жабдық мен қалағанда автоматты басқару элементтерімен болды. Зертхана инженері, мен де центрифуганың ұсынылған нұсқасына рыза болдым.
Мен жабдықты жеткізу үшін дұрыс маман таңдағанымды түсіндім. Нағыз кәсіпқойлар ұсақ түйектерге назар аударады. Сондықтан мен жабдықты таңдағанда осындағы адамды таба алдым.